Жетісу облысында Жартауылдың жұрты көпірсіз қалды. 5 жылдан бері қауіпсіз әрі тиімді өткелге жарымаған көпшілік айналма жолдың алыстығынан өздері жол жасап алып еді. Азаматтар амалдап отырғанмен өзеннің тасыған суы көпірді қиратып тастапты. Ашынған халық мәселеге бас қатырмайтын әкімдікке наразы. Мынау Копа ауылының қыл көпірі қирап қалған темір өткелді 2 жыл бұрын ауыл тұрғындары жасап алған. Күн сайын қызмет үшін қоспетке қатынайтындарды бұлай қойғанда мектепке баратын балада осы жолдан өтеді. Қорқыныштысы да сол, ал ең қиыны арна бетіне қойыла салған тақтайлар тіпті қос қапталынан қоршалмаған. Мен мысалы пенсионермін. Сол айқайымызды мынау айта-айта әбден уже шаршадық, кімге барып айтатынымызды да білмейміз. Мына жерде көпіріміз құлап қалды. Мына өздеріңіз көріп отырсыздар. Балаларымыз сабаққа бара алмайды. Сондықтан да мына құлақпаған көпірімізді орнына қойып берсе деп ойлаймыз. Мына 1,5 километрмен айналып барасыз. Ал өздеріңіз ойландыр, келдіңіздер ғой жаңа жолмен. 1,5 километрден балашағына жақын бара аламын. А мен балашағым маған айналып барсын дейді. Адамның миына қонбайтын дүниені мысалға мына аудан әкіміз айтып отыр ғой. Бәрі біліп отыр, бірақ көмек жоқ. Шұғыл қаққан жұрттың мәселесінен аудан әкімдігі хабардар сұрау салып, ел сөзін естіртпекке округ басшысын шақырттық. Көпшілік алдына келген ол жақын арада көпір салынбайды деп кесіп айтты. Тек кәсіпкерлер демеушілігімен жаяу жүргіншілер өткелі салынады. Оның өзі әзірге уәде ғана. Көпір мәселесін биылға жоспарда жоқ, ол төтеден салынған көпір болғандықтан баланста ешқай жерде жоқ дүние бұл төте жолға. Ондай салынатындай өкіметтің қаражат бөлінбейді. Нақты ол құр адам өтетін ғой, кішігірім мал өтетін емес, адам өтетін ғой, құр кішігірім ғана. Оның өзі мемлекеттің емес, кәсіпкерлікпен ұйымдастырып көрек деп отырмыз. Қопалықтарды бұдан бөлек жарық жол мәселелері де алаңдатады. Жергілікті әкімдіктен қайыр көрмедік дегендер кеш батса қараңғылық құшағына енеміз дейді. Бірақ бас қайғы көпір. Азаматтар жанаман қалса, қалған мәселеге бет бұрар басшылық табылар деп үмітті. Диана Тұрлыбек, Мирас Анитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысынан.